Ассалаумағалейкум, сіздермен ауылдағы гараж. Бүгін бізде мына бір кобальт. Алдыңғы жағын бояу керек, капотты, бамперді, мына бір крылоны өзін шығару керек. Алдынан мына капот жасалған, мына шпаклевкалар көтеріліп жатыр. Осылардың бәрін қайта жасау керек әдемілеп. Бампердің жағдайы мынандай, міне. Тесік. Тіпті грунтовка шашылмаған, міне. Қараның үстіне прям краска ұрған. Жалпы осының бәрін жасау керек. Бізге дейін бұл көлік осы жағынан соғылып қайта жасалған болатын. Сол жасалған кезде көптеген қателіктер кеткен. Мақсатымыз енді біреуді жамандап отырып өзімізді мақтау емес, бізде қателесеміз. Бірақ та осындай қателіктердің нәтижесі қандай жағдайға алып келеді, соны кішкене көрсеткім келіп отыр. Жалпы мына жерде бірінші қателік грунтовкаға тоймаған, міне көрініп те тұр. Мына жерде шпаклевканың орны бөлініп тұр, мына жерде міне. Былай шпаклевка жағылған мына жерге. Мына қарайып басқаша болып көрініп тұр. Бұл жерге грунтовка тоймаған, грунтовка тойса бұндай жағдай болмайтын еді. Сосын бізде лак қатты жұқа шашылған, жылтыры жоқ деп айтса да болады, міне ештеңе көрінбейді. Лампалар әрең көрініп тұр. Мына жерде міне бетінде мынандай бұжыр бар, көріне ме қазір камераға? Наждак сияқты болып тұр мына жерде. Міне көрінді ғой деймін. Мына осындай бұжыр болып тұр. Бұл нәрсе неден болады? Бұл әр слойдың арасында краскаде салфеткамен сүртілмегеннен болады біріншіден. Екіншіден лактан алдын шаң отырып қалды, немесе лактың арасына шаң қосылып жабысқан болуы мүмкін. Сосын мына жақтарын енді айтуға сөз жоқ. Грунтовка шашылмаған. Пластик праймер шашылмаған да шығар, білмеймін енді ол жағы қалай болған. Мына жерде лактың жұқалығы мына жақтында көрініп тұр міне. Скотч красканы жұлып алып жатыр. Мына жерде енді лактың қалың болған кезде бүйтіп жұлмау керек еді. Енді бұл жерде бізде ең ауыр жұмыс мына бампер болады. Неге? Өйткені мынандай майда тесіктер көп. Осының бәрін пластикке дейін алып тастауымыз керек, красканың бәрін. Сосын пластик праймер, грунтовка шашып, сосын қайта шпаклевкалеп краска шашамыз. Мына жерде шпаклевканың жарықтарын бәрін темірге дейін алып тастауымыз керек. Мына жақта. Жалпы мына жерге шпаклевка жағылған, бәрін алып тастаймыз қазір. Сосын формасын бір әдемілеп келтіреміз. Мына жерлері вообще бүйтіп домаланып тауып кеткен, осының бәрін келтіруіміз керек. Мына жерден шпаклевкасын түсіріп қойдық. Мына жердің формасы әдемі болып тұр жалпы. Мына жерден көтерген кезде шпаклевканың бәрі бірге түсіп қалды. Неге? Өйткені асты дұрыс тазаланбаған. Жалпы мынандай ғой. Краска міне көтеріліп жатыр міне. Осының үстіне прямо шпаклевка ұрылған. Негізі осыны әдемілеп тазалаған кезде мүмкін мүлде трещина болмайтын бе еді. Енді кішігірім қазір формасын мына жерлері ойылып жатыр. Осыларды кішкене тартып шығарамыз қазір. Қалай болады көреміз. Мына жерде мынандай болып жатыр. Мына жерге қара грунтовка шашылған. Осы грунтовканың үстіне ұрылған краска бізде былай түсіп жатыр. Еш қиындықсыз осылай түсіп жатыр. Мына грунтовка ұрылмаған жақтары уже тоқтады міне. Осы жерге дейін барады. Ар жағы уже тоқтап жатыр. Мына жақтар бірақ бізде міне осылай түсіп жатыр. Қалай шашылғанын білмеймін, бірақ менің болжамым грунтовкаға растворитель қосылған. Сол растворитель толықтай ұшпай тұрып, грунтовка толық кеппей тұрып краска шашылған. Сол себепті осылай түсіп қалып жатыр деп ойлаймын. Егер де нақты жауабын білетін болсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер, неден осылай түсетінін. Бампердің краскасын бәрін шпаклевкалеп тастадық. Нұржан шаш ағарды, мына краскасын бәрін түсіремін деп, мынандай қуыс жерлері вообще қиын болды. Мына жерде красканың түскен жерлері міне. Пластикте де ойып тастаған тастар. Мындай жерлер міне. Майда тесіктер вообще көп, слишком көп. Мына бәрінен шпаклевка жағуға тура келіп тұр. Қазір енді примерно қойып формасын көріп жатырмыз. Мына жерлерде біраз шығарылды. Мына артқы бамперде мына жерінде мына пластмасс түсіп қалған. Осыны пластмасспен жамап, осы жерге краска ұрып бер деп еді. Енді мен оны осы жерде емес, бөлек пластмассты бояп, клейме жабыстырсаған дұрыс көріп отырмын. Көреміз қалай шығады екен. Картонны примерно формасын келтіріп алдық, былай міне. Осыған қарап, мындай бампердің, қалыңдау бамперден кесіп алып, осылай міне формасын осылай істеп қойдық. Енді мына бетіндегі краскасын бәрін түсіріп тастау керек. Сосын бетіне краска шашу керек. Примерно осындай болады. Мына қырларын кетіру керек, айтпақшы. Мына жердегі қырларын бәрін алып тастау керек. Машинаны далаға шығарып тастадық. Капотына жерге іліп қойдық. Крыло мына жерде тұр міне. Бамперге кеше грунтовка шашып тастағанбыз. Қазір грунтовкаға дайын тұр бұйырса. Общий формасы мынандай. Нормально шыққандай вроде. Енді қазір капотқа да, крылоға да толықтай грунтовка шашайын деп тұрмыз. Өйткені мынандай жерлер көп
өтіп кеттік астына. Жұқа шашылған беті. Мынандай жерлер міне. Мына жерлерде ертең мынаның үстін краска жаппай қиналғанша қазір толықтай грунтовка шашып тастаған дұрыс. Мынаған да толықтай шашамыз. Крылоға да толықтай шашып тастаймыз. Жерлері уже жаман болып тұр. Мына артқы бампердің мынандай пластмассасы қолдан жасалған бүйтіп ағашқа скотчпен жабыстырып қойдым бүйтіп. Қазір көреміз енді бұл қалай тұратын. Ауамен үрлеген кезде мүмкін түсіп қалатын шығар. Бүйтіп ағашқа ілдірдім. Қазір мына жерге бүйтіп тығып қоямыз да. Мына жерде тұрады в общем. Қазір обезжир кетіп, бұйырса грунтовканы шашып бастаймыз. Грунтовканы шашып кептіріп, 500-лік шкуркамен шкуркледік. Бетін мерлонмен өттік, қызыл мерлонмен. Қазір бұйырса обезжиркіленіп краска дайын тұр. Мына жақта 3 бөлшекті мына жаққа, капотты мына жерге келіп, мына жаққа крылоны қойып қойдық. Капотты бері қарай айналдырып қойдық. Мына жақтан кішкене жарық көбірек түседі екен. 200 грамм краска құйып алдық міне. Қазір үстіне растворитель қосамыз, тағы 200 грамм. Постоянно 640 литр растворитель пайдаланамыз. Негізі болмайды дейді. Бірақ енді ол жайлы басқа видео бұйырса түсіреміз. Не үшін болмайды, не үшін біз постоянно осыны пайдаланамыз. Жалпы полный покраскаде баглашке жасап аламыз, бәрін дайындап. Ал мына жақта қазір ақырындап аз-аздан жасай береміз. Растворителімізді құямыз. Енді бірге бір растворитель қосамыз қазір. 400-ге дейін құямыз. Мына жерде что-то маған көрінбей тұр. Көрініп тұр екен. Примерно осындай жақсылап араластырамыз енді. Бұйырса красканы бастайын деп отырмыз. Қазір мен ойлап отырмын, бірінші слойды шаңдатып шашып, екінші, үшінші слойды тойдырып шашамыз, төртінші слой тағы да шаңдатып шашамыз деп ойлап отырмын. Қазір көреміз енді жұмыс барысында қалай келеді, ала болып қала ма, мүмкін тойып кете ма, слойды көбейтіп азайта береміз. Міне капоттың краскасы. Жақсы шықты, әдемі шықты. Ешқандай полоса, туман, ештеңе жоқ. Бұйырса лакты бастаймыз. Лак бізде мына бір Наволдың ультрасы. Ультра негізі баяғыдан бар, бірақ ол МС болатын. Мынау жаңадан шыққан екен, 600 HS дейтін. Осыны пайдаланып көреміз. Бірінші рет пайдаланайын деп отырмыз. Бағасы қатты арзан емес, қымбат емес, 6,5 теңге тұрады. Разбавительге мына бір разбавитель пайдаланамыз, мастердікін. Жалпы енді көрсетіп қойған бұл жерде 2-1 плюс 10%. Бірақ біз 10% қоспайтын шығармыз. Қазір көреміз қандай сұйық па, қою ма. Негізі сол 12 тамшы мен 14 тамшының аралығында жасап аламыз. Қазір дайындап алып, бұйырса шашып бастаймыз. 200 грамм лак құйдық, 100 грамм отвердитель. Жерденді примерно 80-70 граммдай разбавитель қостық. Сонда нормальный болып тұр қазір. Бір шашып көреміз. HS лак негізі сәл жайлы қиын болады. Тез қатып қалуы мұнда мүмкін, қазір көреміз. Мына лакты жаңадан шыққан күшті деп мақтап жатқан. Сөйтсем бұл лак жаңадан шықпаған екен, мені 19 жылда шыққан лак екен. Мен алданып қалдым. Пистолет настройкасы. Полный қатырамыз. Босатамыз. 1,5, 1,75 мін. Мына жағын до конца қатырамыз. Кішкене ашып қоямыз, болды. Воздух бізде постоянно ашып тұр. Компрессордан 3 атмосфера келіп тұр. Негізі лактың нұсқаулығы бойынша HS лактар 1,5 слой деп айтылады, бірақ біз ол нұсқаулықты алмаймыз. Ауылдағы гараждың өзінің нұсқаулығымен 2 слойды тойдырып шашамыз.
Лакты да біттік бұйырса. Жылтыр әдемі. Ішерде пачок жоқ. Пачок болуы қиын екен бұл лактың. Жылтырға ше әдемі. Серебристидің өзінде осылай жылтырап тұр. Алдыңғы бампер міне. Енді қанша уақытта кебет? Көреміз бұйырса кептіріп. Мынаны қазір скотчынан алып тұрып орнына жабыстырамыз герметикпен. Арт жағын 150-лік наждакпен шкөгілеп тастағам мынандай. Көрініп тұр ма? Енді мына жерде мына қырларын 150-лік наждакпен алып шығам қазір. Герметик жақсы жабысу үшін. Мына бұлай наждактап қойғам. Жалпы формасы мынандай. Былай жіберейік.Ошым осындай мына. Қатты енді жан жақтар әдемі болып тұрған жоқ. Bir жері көбірек ашық, бір жері қысылып кеткен.Ошым жоқтан жақсы. Осылай. Красында цветі жаман емес, әдемі ұқсап тұр. Осылай иттей болып істеп базарға басаң, осы нәрсені 5 теңгеден сатып тұрса, күліп тұрып жылап жібересің өшім. Қазір енді ақырындап мына жерге аккуратно герметик жағамыз. Сосын жабыстырып үстін скотчтап тастаймыз. Түсіп қашып кетпесін деп бет жауып тастадым. Ішіне мына жерге қағаз қойдым. Чтобы қаттырақ итеріп тегіс жабысу үшін. Көреміз кепкесін қалай болатын. Бұйырса жинап болып қалдық. Жалпы көрінісі осындай. Мына фараны айтпақшы полировка жасадық. Бетіндегі көк наклейканы алып тастадық. Бірақ фараның өзінде жерлер трещина алып кеткен екен. Бетіне қайта тонировка жабыстыру керек сияқты негізі. Красканың түсі әдемі келді. 99%. Мен көріп жүрген серебристилардың ішінде ең әдемі шыққаны. Мына біздің бояғанымыз, мына өзінің цветі. Разница мен вообще көріп тұрған жоқпын. Дәл өзі. Ал енді осы жұмыстың ақысын айта кетейік. Жалпы енді жұмыс бастап жатқан кісілерге бағаны қалай айту керек, қалай есептеу керек, материалға қанша кетеді, кішкене түсінікті болсын. Сосын бізге кей адамдар ренжиді, неге қымбат сендердікі, өздерің осындай жаман условиядасыңдар, гаражда, ауылдық жерде тұрып, ауыздарынан келген бағаны айтып отырсыңдар деген сияқты кішкене ренжіп кетеді кейде. Енді соған кішкене бір түсініктеме бере кетейік, не үшін ондай. Бұл көлік таныс жігіттің көлігі, 3 бөлшекті, капот, бампер, крыло үшеуін 25 000 теңгеден 75 000 теңгеге келістік. Материалға 45 000 теңгедей кетті. Оның ішінде біз грунтовка алған жоқ, біз өзімізде қалған грунтовканы пайдаландық. Енді артылып қалған лак, разбавитель, обезжиркаларды алып тастағанда примерно 10 000 теңгедей алып тастағанда бізде 35 000 теңге қалды. 35 000 теңге осы көліктің материалына кетті. Негізі 35 000 теңгелік материалмен полный покраска жасайтын кісілер де бар. Бірақ біз олай жасамаймыз. Өйткені мына көлік соның мысалы. Алдыңғы жағдайын көрдік. Красканың қалай шашылғанын, лактың қалай жұқа шашылғанын, бамперге даже грунтовка шашылмаған. Өйтіп экономить етудің керегі жоқ. Өмірі қысқа болады. Мына жерде шпаклевка мүмкін көтерілуі мүмкін. 1 жыл, 1,5 жылда. Бірақ мына лак краска жоқ дегенде 3 жыл жүріп береді. Енді келісілген 75 000 теңгеден материалға кеткен 35 000 теңгені алып тастасақ, бізде 40 000 теңге қалды. 40 000 теңгені Нұржан ағам екеумізге бөлсек, 20 000 теңгеден тиіп отыр. Ал бұл көлікке кеткен уақыт бізде 12 күн. Соңғы 2 күнде жақсылап кепсін деп кептіріп қойдық. Неге? Өйткені қазір бізде погода қатты суықта емес, қатты ыстықта емес, орташа болып тұр. Жер былшырап жатыр. Жолда алдынан лай шашырап, тас шашырап, алдың бәрін тесіп тастайма деп біз осылай 2 күн кептіріп қойдық. Ал енді сол 20 000 теңгені 12 күнге бөлетін болсақ, бізде 1600 бірдеңке теңге шығады. Біздің күніміз 1600 теңге. Сіз 1600 теңгеге күніне осындай жұмыс істейсіз ба? Бетін өтірік сипап, 1-2 күнде бітір жіберетіндей, материалды аз алатындай біздің арымыз жібермейді. Бұйырса осымен видеомызды аяқтаймыз. Жалпы көрінісі осындай. Видеоны лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.